Біз барлық әлеуметтік желіде бармыз. YouTube-қа кіріңіздер, Instagram, Telegram, Facebook. Енді әлеуметтік желі демекші, қазір осы әлеуметтік желмен ақша тауып, пайдаға кенеліп жүрген жандар өте көп. Олардың дені мына YouTube арнасы арқылы табысқа кенеліп жүр екен. Олардың бірі мен десе, олардың бірі өзім бар, әйгерім бар, менен басқасы. Яғни бүгінгі аудиторияның қазіргі көрерменін. Нені қалап, нені қаламайтынын елеп ескеріп, талғам таразысынан өткізіп, түрлі видеолар түсіріп, сіздер сияқты интернет желісіне жүктейді. Негіз Дәнерді мастер-класс алып керек. Көп қаралып жинаған туындылар, әлбетте табыса келеді екен, иә? Ол рас. Сонда үздік видеолардың қатарында бірінші орында балаларға арналған контент. Екінші орында лайфхактар. Қай-қайсын ашсаңызда қаралымы 4-5 миллионнан асып жығылып жатады. Ең азы бұл. Ең көбі тіпті 10 миллионға дейін барады. Одан бөлек бүгінде тұрмысқа, ас үйге жалпы қыз келіншектерге арналған лайфхактар бірінші орында. Жалпы қаралым бойынша ғой. Енді құрметті көрермен 5 миллионнан астам лайк жинаған тұрмыстық лайфхактарды бізде сіздермен бірге теледидар арқылы тамашалайық. Көрейік. Бірінші, тоңазытқыштағы жағымсыз есті кетіру үшін оның ішіне шамалы кофе қойып қоюға болады. Екінші, тамаққа қосатын көк шөптерге көп ақша кетірмес үшін оларды осы әдіспен көбейтіп алуға болады. Үшінші, түрлі тағамдардан бос қалған қалбырларды қоқысқа тастай салмай, оларды асиде пайдаланатын тақтайшаға бекітіп, мынадай әдемі ыдыс салғыш жасап көріңіз. Төртінші, су сабыннан босаған қалбырдан да дәл солай су сорғыш салып қоятын құрылғы жасауға болады. Бесінші, шашқа арналған жақпамайлардан босаған ыдыстан да сөмкеңізге ыңғайлы қалташа шығар. Жалпы кез келген пластик өнімін бірден тастай салмай, оларды өзге де пайдалы іске жаратып көріңіз. Алтыншы, тартпа сөрелерді жинауға көп уақыт кетеді. Сондықтан мынадай әдемі заттар кез келген үйге ауадай қажет. Жетінші, теледидар пультының бір батареясы жоғалып қалса, оның орнына кәдімгі қағаз қыстырғышты да пайдалануға болатынын біле жүріңіздер. Керек кеңесіміз кәделеріңізге жарасын.